ұлы жазушы, этнограф, фольклоршы Ыбырай Алтынсариннің әке мен бала әңгімесі. Әңгіме көлемінің жағынан шағын баяндау түрде қара сөзбен жазылған, оқиғадан құралған көркем шығарма. Әңгіменің өмірдегі қысқа оқиғалардан суреттейді. Оқиғада қатысты кейіпкерлер саны шектеулі болады. Бірде бір адам 10 жасар баласын ертіп, егіннен жаяу келе жатады. Сол жерде ылсынған тағаны көреді. Баласына қарап, балам, жердегі тағаны алшы дейді. Сонда баласы, сынған тағаны не қылайын деп, жерден көтермейді. Әкесі өзі иіліп, тағаны жерден көтереді. Кішкенеден кейін, қалаға жеткеннен кейін, жаңағы ұсталарға сатып 3 тиынға сатады. Кішкене жүргеннен кейін 3 тиынға шие сатып алады. Сол шиені орамалының ұшына киіп жеп келе жатады. Әлден кейін шие әкесінің қолынан жерге түседі. Сонда баласы 10 иіліп жерден шиені жейді. Сонда әкесі баласына қарап, балам, бана сынған тағаны алмап едің. Енді көрдің бе, 10 рет иіліп, сол шиені жедің дейді. Балам, есіңде болсын. Азға қанағат тұтпасаң, көптен қырғыласың деген екен. Жұмысы қиынсынып, қызығушылығы төмен адамдар өмірде көп кездеседі. Сондықтан да балаларды жастайынан жалқаулыққа қарсы еңбекке тәрбиелеу мәселесін Ыбырай Алтынсарин ерекше көңіл бөлген. Әке мен бала әңгімесі осы мәселені көтерді.